Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Кезекті бейнероликте оқырман ұсынған нөмір екінші есепті талдайтын боламын. Сонымен оқырман ұсынған нөмірі екінші есеп. Есептің берілген оқиық. Күріштің екі түрі бар. Бірінің килограмы 60 теңге, екіншісінің килограмы 40 теңге. Сатушы екі түрлі күрішті араластырып, килограмын 52 теңгеден сатты. Екі жағдайда түскен ақшаларының тең екендігі белгілі болса, күріштің әр түрінің мөлшерін анықтаңыз. Яғни күріштің екі түрлі сорты бар. Бір сортының килограмы 60 теңге тұрады, екіншісінің килограмы 40 теңге тұрады. Ол екеуін араластырып жіберіп, килограмын 52 теңгеден сатса, онда соңында түскен ақшаның мөлшері бастапқы күріштерді сол алдындағы 60 теңге және 40 теңге қағымен сатқандағы түскен ақшаменен бірдей болады деген сөз. Күріштің әр түрінің мөлшерін анықтаңыз. Біз былай жасайық. 60 теңгелік күріш X килограмм болсын дейік. Ал 40 теңгелік, яғни килограммы 40 теңге тұратын күріштің мөлшері Y килограмм болсын дейік. Егер ол осы күрішті осы қақпын сататын болса, яғни X килограмм күрішін 60 теңгеден, Y килограмм күрішті 40 теңгеден сататын болса, онда оның табатын ақшасының мөлшері, яғни барлық тауарды сатқанда түсетін ақшаның мөлшері 60x қосу 40y болады. Енді ол осы екі күрішті араластырып жіберіп 52 теңгеден сататын болса, онда ол табысын ақша түсіреді. Яғни мөлшері бізде x плюс y болады. Бұл күріштің массасы. Ол араластырып жіберді және ол 52 теңгеден сатты. Сонда түсетін ақшаның мөлшері 52 көбейтілген ақшаның ішінде x плюс y болады. Және есеп шартына сай осы екі шама, яғни түсетін ақшалардың мөлшері тең болады. Біз осындай теңдеу аламыз. Теңдеудің екі жағында 4-ке бөліп жібереміз. Яғни 4-ке қысқартамыз. Сонда сол жағында 15x және плюс 10y болады. Оң жағында 52-ні 4-ке бөлгенде 13 шығады, содан кейін жақшаны ашып жібереміз. 13x плюс 13y болады. Осы алынған теңдеуде x-терді сол жаққа, y-терді оң жаққа шығаратын болсақ, бізде 2x тең болады. 3y деген теңдеу шығады. Бұдан x тең болады 1/10 y деген жауап аламыз. Яғни бізде 60 теңгелік, яғни килограмы 60 теңге тұратын күріштің мөлшері килограмы 40 теңге тұратын күріштің мөлшерінен 1.5 есе артық екен. Мысалы 40 теңгелік күріш 10 кг болатын болса, 60 теңгелік күріш 15 кг болады. 40 теңгелік күріш мысалға 4 килограмм болатын болса, онда 60 теңгелік күріш 1/5 көбейтілген 4 6 килограмм болады. Яғни килограмы 60 теңге тұратын күріш килограмы 40 теңге тұратын күріштен 1.5 есе артық, немесе 50%-ға артық. Сонымен есептің жауабы, килограмы 60 теңге тұратын күріштің мөлшері килограмы 40 теңге тұратын күріштің мөлшерінен 1.5 есе артық. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгін бір оқырманымыздың ұсынған есебін шығардық. Бұл менің есебімдегі нөмірі екінші есеп, мәтін есеп толығымен шығардық. Егер осы есеп бойынша сұрақтарыңыз болса, бейнероликтің астында комментарияға жазыңыздар, мен сұрақтарға уақытылы жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.